Дүниеге бала келу әрбір нәзік жандының міндеті, ал ол міндетті біреулер ерте, біреулер өз уақытында, ал кейбіреулер тіпті тым кеш ана атанып жатады. Тағдырдың жазғаны ма, әлде уақыттың жоқтығы ма? Бұл сол әйелдің өзіне ғана аян. Ал қазақ эстрадасында «Ештен кеш жақсы» деп, «Жасы келіп, ана атанғандар да басшылық». Олай болса, бірге көрейік. Отандық шоу-бизнес өкілдерінің арасында скрипкашы Лана мен журналист Айгүл Мүкейдің орны ерекше. Алайда халық олардың 40-қа жақындағанда ана атанғанын біле бермей. Нақтырақ Лана екінші сәбиін бауырына 45 жасында басқан. Жеке өмірін құпияда сақтағанды қалайтын өнерпаздың жұбайы ресейлік азамат, өзі Мәскеуде босанған. Жеке өмірі туралы тіс жармайтын 44 жасар танымал тележүргізуші Айгүл Мүкейдің жасы 40-қа таяған шағында ұлды болғаны ел есінде. Оның ұят емес бағдарламасына берген сұхбатында ұлының әкесімен дәм тұз жараспай екінші рет шаңырақ құрғанын біреу білсе, біреу білмейді. Соң үшін жасандырықтандырудың көмегімен босанған тележүргізушінің екіншісі қыз есімі Хабиба екен. Алайгүлдің әріптесі Ләйлә Сұлтанқызы екілдің анасы. Қазіргі күйеуі белгілі шенеулікпен 28 жасында көңіл қосқан. Отау құрғанына 15 жылдан асқан. Жолдасының алдыңғы некесінен балалары бар. Я бұл қызығы артылма шоу-бизнес әлеміндегі әйелдердің құпиясы мұнымен бітпейді. Айтылмаған жасырылған талай сыр бар. Олар туралы келесіде айтып беремін.